Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху, құрметті қажылар және Алланың қонақтары. Аллаху Таала баршамызды бұл дүниеде де және ақыретте де бақытты болуымызды нәсіп етсін. Иншалла қиямет күні пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва алихи ва сахбихи ва саламның көк туының астында мынау менің үмбәтім деген халде сол дауысты естуді бізге нәсіп етсін. Және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салам шапағаты нәсіп етсін. Не үшін шапағаты деп жатырмын? Бүгін иншалла абзал үммет деген тақырыпта сөз қозғаймыз. Біз абзал үммет неге? Біз кімнің үмметіміз аға? Біз? Керемет үммет қой. Сізге мақтанатын хал бар бүгін. Сіз қуанып жүретін үмметсіз, білесіз бе? Өйткені мына сөзден бастайын. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва алихи ва сахбихи ва саламға Жибрил алейхиссалам келді дейді. Жибрил алейхиссалам кім? Кім Жибрил алейхиссалам? Нені түсіреді пайғамбарларға? Уахи түсіреді. Аллах тағаланың тікелей аяттарын түсіреді. Дұрыс па? Сол Жибрил алейхиссалам пайғамбар саламға келді дейді. Бұлай айтып жатыр. Айш мәшитта. Қалағанша өмір сүр деп айтады дейді пайғамбар саламға. Қалағанша өмір сүр. Фаиннака мәйт. Міндетті түрде сен өлесің деп айтады дейді. Көрдіңіз ба? Уаамал мәшитта. Қалағанша амал жаса деп айтады дейді. Қалағанша амал жаса. Біз амал жасап отырқ, дұрыс па? Қажылықтың алдына келіп, намаз оқимыз, дұға қыламыз. Бұның барлығы амал емес па, дұрыс па? Пайғамбарға айтып жатыр, екі дүниенің сардары және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам сүйіктісі болған, бүкіл пайғамбарлардан артық жақсы көрген Мұхаммед алейхиссаламға Жибрил алейхиссалам айтып жатыр. Қалағанша біреуді жақсы амал қыл, міндетті түрде қылған амалынан сұраласын дейді. Демек, не істейміз? Бүкіл адам сұралама, хақиқи ма? Аллах тағала әрбір тамшыға дейін бізден сұрап алады, иншалла. Еш нәрсені қалдырмай түгілімен сұрап алады. Үлкен нығмет, бізге нығмет берді. Қандай нығмет? Қағбаның алдында тұрып намаз оқып отыр. Қараңыз енді. Менің айтайын деп жатқан дүние мынау. Бүкіл адам сұралады, тіпті пайғамбарларға дейін, дұрыс па? Нұх алейхиссалам танисыздар ма? Нұх алейхиссалам неше жыл өмір сүрді аға? Қараңыздар, Нұх алейхиссалам 950 жыл өмір сүрді. Патауық па? 950 жыл бойы. Қауымын 950 жыл бойы неге шақырған? Таухидке шақырған. Намаз оқыңдар, Алланың азабы қатты деген сияқты нәрселерге 950 жыл бойы таухид айтқан. Сол Нұхты қау. Бұл хадис негізі мәшһүр. Муслим деген хадис қой. Қателеспесем Муслим деген хадис, мәшһүр хадис, танымал, бәрі білет бұны. Естігендерге де бар. Жайлап естігендерге бір арман, естімегендерге екі арман бұл. Түсіндіре алдым ба? Естісеңіздер, вообще күшейеді имандарыңыз. Бұндай нәрсе. Нұх алейхиссаламды Аллах тағала қиямет күні шақыртады екен. Алдыртады не үшін? Есеп алу үшін. Есеп алу үшін Нұх алейхиссалам шақыртады. Қараңыздар. Есеп деген не? Не істеп, не қойдың деп сұрау үшін. Және Нұхқа айтқан сөз бұлай айтып жатыр, қараңыздар. Эй Нұх дейді. Эй Нұх, сен мен берген аманатты өтедің ба деп айтады дейді. Оның аманаты не ол? Оның аманаты таухидке шақыру, дұрыс па? Амал, намаз оқы деп айту. Қауымына Алла түсірген, Жибрил алейхиссалам түсірген нәрсені қауымына жеткізу, дұрыс па? Айту, мынаны істеңдер, Алланың азабы қатты деп айту. Нұх, Алланың берген Нұхқа аманаты, дұрыс па? Аллах тағала сұрап жатыр, ей Нұх, сен мен берген аманатты өтердің ба деп айтады дейді. Сонда Нұх алейхиссалам айтады дейді, сен қалай түсірдің, сол деңгейде мен өтедім, бітті. Бүкіл сен айтқан нәрселердің барлығы мен өтедім деп айтады дейді. Сол кезде Аллах тағала жақсы деп Нұхтың қауымынан сұрады дейді. Нұхтың қауымынан сұрайды дейді. Әй Нұхтың қауымы, мына менің Нұх деген пайғамбарым мен берген аманатты өтеді ма десе, я Құдай деп атайды дейді. Ана Нұхтың қауымы, я Құдай, өтесе сенің алдында осылай тұрамыз ба, кірмейміз бе ана жаннатқа есепсіз деп айтады дейді. Көрдіңіз ба? Кіріп кетпейміз бе жаннатқа есепсіз дейді. Алланың азабын көрген кезде любой адам любой адамды сатып кетеді екен ғой. Нұхтың қауымы ана Алланың азабын көрген кезде Нұхты автоматически сатып кетіп тұр ғой. Өтеген жоқ деп айтады дейді. Өтезе кіріп кетпейміз ана жаннатқа деп айтады дейді. Көрдіңіз ба? Қара, Алланың ілімінен ешкім асып түсіп кете алмайды. білмей жатыр ма? Аллах тағала Нұхтың қауымы, Нұх алейхиссалам қауымына Алланың өзі берген аманатты өтегенін білмей жатыр деп ойлап тұрсыздар ма? Алланың ілімінен ешкім асып түсе алмайды. Мына Мұхаммадтың үмметі ұғып алсын деп жатыр. Қараңыз былай айтып жатыр. Ей Нұхтың қауымы, мына мен жіберген Нұх менің аманатымды сендерге өтеді ма десе жоқ деп айтады дейді. Өтеген жоқ. Өтесе кіріп кетеміз ғой жаннатқа деп айтады дейді. Аманаты не? Тәухидке шақыру. Аманаты не? Намаз оқыңдар деп айту. Айтқан жоқ деп айтады дейді. Алланың азабын көрген кезде. Алланың азабы қатты. Адамдар мына Алланың азабын көзбен көрген кезде қабақтар жыртылып кетеді. Уа уммихи уа аби, әкесі шешесінен қашатын күн. Сол қиналған азапты көрген кезде шошып кетіп сатып кетіп тұр да, түсініп тұрсыз ба? Нұх алейхиссалам айтады дейді. Инни даайту қауман лейлан уа нахара. Нұх сүресінде қателеспесем осы айтып жатыр. Мен қауымымды күндіз-түні таухидке шақырдым деп айтады дейді. Күнде де, түнде де жалғыз бір адамды алып келіп айтам дейді, бір адамға. Топ-топ қылып айтам дейді. Мына осы секілді топ-топ қылып айтам дейді. Қараңыздар, топ-топ қылып айтам дейді. Біртімдеп айтам дейді. Түсінікті ма? Жалғыз адамға айтам дейді. Олар дейді, Нұх келатыр деп құлағын бітеп алады дейді былай. Түсініп тұрсыздар ма апа? Нұх келатыр деп құлағын бітеп алады дейді осылай. Киімдерінің арасына тығылады дейді бүйтіп. Надоел уже Нұх, шаршатты бізді деп. Қара. Сондай деңгейде таухидке, сондай деңгейде уағыз айтқан Нұхты сатып кетіп тұр ғой үмметі. Не үшін? Алланың азабын көрген кезде деп айтады дейді. Субханалла. Қараңыздар. Сол кезде Аллах тағала айтады дейді. Ей Нұх, сен былай айтып тұрсың. Сен былай айтып тұрсың. Мына қауымын былай айтып тұр. Мен енді кімге сенем деп айтады дейді. Алла бір нәрсе шығарғысы келіп тұр ғой, түсініп тұрсыздар ма? Алла бір нәрсені шығарғысы келіп тұр. Менің айтайын деп атқан дүнием да осы. Сендерге куәгерлікке өтетіндей адамдарың, Нұх айтып жатыр, ей Нұх, саған куәгерлікке өтетіндей адамдарың бар ма? Саған мына қауымға менің аманатымды өтеді деген хабарды естіген және сол хабарға куәгерлікке өтетіндей адамдарың бар ма деп айтады дейді. Кетті жанасын, бітті сен кәт озаққа. Қауымын былай айтып тұр, сен былай айтып тұрсың, бітті сен жанасын кәт, кеттің өзі дейді. Бар ма сені куәгерлікке өтетіндей адамдарын десе, бар деп айтады дейді. Кім ол десе, Мұхаммадтың үмметін шақырайшы деп айтады дейді. Мұхаммадтың үмметін. Мына сіздер бар, біздің алдымыздағы үммет бар, одан алдыңғы үммет бар, барлығымыз топтасқан күйде Нұх алейхиссаламды құтқару үшін қайда барады екенбіз? Сол жерге, есеп-қисап жеріне Нұхты аман есен алып қалу үшін барады екенбіз ғой, субханалла. Қараңыздар, барады екенбіз. Сол кезде Аллах тағаланың айтқан сөзі. Нұх алейхиссалам сонау бірінші пайғамбарлардан, Мұхаммад ең соңғы пайғамбарлардан. Сендер кімсіңдер Нұх алейхиссаламға куәгерлікке өтетіндей деп айтады. Кімсіңдер сендер куәгерлікке өтетіндей деп айтады. Сол кезде біз мына, я Алла, біз сен жіберген кітаптан Нұхты танимыз ғой деп айтады дейді. Қандай кітап ол? Құран ғой, Құран. Біз Нұхты Құраннан танимыз, я Алла, деп айтады дейді. Құранда Аллах тағала Нұх деген сүрені түсіріп қойған екен ғой. Сонда бүкіл нәрсені баяндап қойған. Біз осы Құраннан танимыз ғой Нұхты дейді екен. Сонда Аллах тағала өзінің сөзіне, өзінің Құран кәріміне, өзінің сөзіне өзі қарсы шыға алмай, мына үмметтің дейді куәгерлігін қабыл етіңдер деп айтады дейді. Субханалла. Мына үмметтің куәгерлігін қабыл етіңдер деп айтады дейді. Өйткені өзінің сөзіне өзі Аллах тағала қарсы шыға алмайды екен. Түсіндіре алып жатырмын ба? Демек, мына Мұхаммадтың үмметі анау қиямет күні Нұх алейхиссаламды тозаққа жанайындап тұрған жерінен аман етіп қалады екен ғой. Түсіндіре алдым ба? Аллах тағала Құранда айтады. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَكُمْ أُمَّةً وَسَطًا. Қара, وَكَذَلِكَ جَعَلْنَكُمْ أُمَّةً وَسَطًا. Біз сендерді ортаңғы бір үммет қылып жараттық деп айтып жатыр Аллах тағала. Құран кәрімде өзінің түсірген, міне Құранда. Біз сендерді ортаңғы бір үммет қылып жараттық. Не үшін? لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ. Бүкіл адамзатқа куәгерлікке өту үшін деп айтады. Нұх емес, бүкіл адамзатқа куәгерлікке өте үшін бізді бір ортаңғы үммет қылып жаратты дейді. Енді қараңыздар. وَيَكُونُ رَسُولُ عَلَيْكُمْ شَاهِدًا деп айтады дейді. Ал керек болса. Muhammed aleyhisselam'ın özü senderge şapagat etedi. Biz kimge şapagat, biz kimge kuvagerlikke ötemiz? Bükül adamzatka kuvagerlikke ötemiz. Al bizge tozakta janayın dep turgan jerden aman etip kalatın bir adam ol Muhammed aleyhisselam eken. O subhanallah. Kuanatın halimiz osu eken o bizim kuan. Kimnin ümmetimiz, kimnin ümmetisiz? Muhammed. Şırıldap dünyege kelgenge de kimnin ümmetisiz? Muhammed aleyhisselam'ın ümmetisiz sallallahu aleyhi ve sellem. Қара, Муса алейхиссалам бар емес пе? Муса алейхиссалам анау миғражға көтерілген кезде сөйлестілдеседі ғой Муса алейхиссаламмен. Сол кезде Муса алейхиссалам қатты жылайды дейді, прям қатты жылайды. Неге жылап жатырсың десе, менің қауымнан жәннатқа кіретін адамдардың саны аз, Мұхаммад алейхиссаламның қауымы жәннатта саны шексіз өте көп деп айтады дейді. Алла Алла. Жылайды дейді. Қараңыздар, қандай үммет бізде? Муса, Ибрахим, қандай пайғамбарлардың өздері мен Мұхаммадтың үмметі болсам ғой шіркін деп армандайды дейді. Әсте олай емес. Сіз ше? Иналап дүниеге келдіңіз, бітті. Кімнің үмметісіз? Қуану керек. Кәлләмаллаху Муса деп отыр, қара. Кәлләмаллаху Муса. Мағанасы Аллах тағала Мусамен тілдесті дейді, қара. Муса алейхиссалам тағдырдың тақталарында бірнеше нәрселерді көрген. Осы нәрсені айтам, сосын қайрам, иншалла, уақыттарыңызды алмайын, былай айтып атыр. Муса алейхиссалам айтады, «Я Аллахым, мен тағдырдың тақталарында бір нәрселерді, бір адамдарды көріп тұрмын» деп айтады, титал керек болса. Тағдырдың тақталары неде? Сіздің ерте не істеп, не қоятын сояқта жазылып тұр бүкіл нәрсе. Біздің осылай дөңгеленіп отырып, уағыз тыңдайтынымыздың өзіне дейін қайым тағдырдың тақталары не істеп тұр? Жазылып тұр, дұрыс па? Муса алейхиссалам сол бір-екі нәрсені көріп тұрып айтады дейді. «Я Аллахым, тағдырдың тақталарында бір адамдарды көріп тұрмын. Ол адамдар 5 уақыт намаз оқиды екен» дейді. Неше уақыт дейді? 5 уақыт намаз оқиды дейді. Ал 5 уақыт намаз оқиды екен, әр намаздың арасында күнәлары кешіріле береді екен деп айтады. Сол үмметті, я Алла, сол қауымды менің үмметімнен етші, Аллахым, менің үмметімді 5 уақыт намаз оқып, күнәсі кешіріле берсін десе, «Эй, Муса, ол Мұхаммадтың үмметі емес пе?» деп айтады дейді. Алла, Алла. Қара. «Эй, Муса, ол Мұхаммадтың үмметі емес пе?» деп айтады дейді. Бізде қандай неше уақыт оқыпсыз намазды? Күнәңіз кешірілді 5 уақыттың арасында. Өткені пайғамбарымыздың хадисі бар. Сахабалар айтқан, кімнің үйінің алдында ағып жатқан өзен болса деп айтып отыр. Кімнің үйінің алдында ағып жатқан өзен болса, ол ағып жатқан өзенге 5 уақыт шомылса, үстінде кір қалама десе, сахабалар не дейді? Ешқандай кір қалмайды дейді. Адам 5 уақыт шуға шомылса, кір қалама үстінен никак қалмайды ғой, дұрыс па? Сендердің оқып жүрген намаздарын дәл сондай үстеріндегі күнәлардан тазалайды дейді. Алла, Алла. Қараңыз. Муса қызыққан Муса тағдырдың тақталарында сондай бір үмметті көріп. Ол үммет кім? Сіздер. Аллах тағала сөзін жалғастырып Муса алейхиссалам айтады дейді. «Я Алла, тағдырдың тақталарында бір адамдарды көріп тұрмын» деп айтады дейді. Ол адамдар дейді, ол адамдар бір жақсылықты ниет етеді екен дейді. Қараңыздар, жақсылықты ниет етеді дейді. Апа отыр Мединада, Меккеде отыр, ойланып отыр, біз садақа берейінші деген сияқты ғой. Садақа жақсылық емес пе? Алланың құзырында білмеймін, айта алмаймын. Шексіз ол, шексіз. Рамазанда вообще. Қара, бір адамдарды көріп тұрмын, ол адамдар жақсылықты ниет етеді екен дейді. Жақсылықтың не? Жақсылық, сауап нәрсе. Сол жақсылықты ниет етіп жасаса дейді, Аллах тағала екі жақсылық қылып жазады дейді. Жасамай қалса, ниет еткен үшін бір жақсылық деп айтады дейді. Түсініңіз ба? Ниет етіп. Ал Рамазанда 700 есеге дейін кете береді, түсінесіз ба сіз? 700 есеге дейін Рамазан бар бізде. Кете береді. Бір тағды айтады, бір қауымды көріп тұрмын, бір жамандықты ниет етеді екен дейді. Ниет етіп жамандықты жасаса, бір күні жасамай қойса, дым жазылмайды деп айтады дейді. Біздің алдымыздағы қауым бар ғой, күнәға ниет етсе күнә ала береді екен ғой. Біз ниет етсе күнәға дым жоқ. Сонда айтады дейді, «Я Аллахым, сол үмметті, сол қауымды менің үмметімді қылшы, менің үмметімді жақсылыққа ниет етіп, екі жақсылық Рамазанда одан сайын көбейсін» десе, «Эй, Муса, ол Мұхаммадтың үмметі емес пе?» деп айтады дейді. Алла, Алла. Көріңіз ба? Біздің алдымыздағы қауым ниет етсе күнә ала береді. Сіз ше? Сіз ниет етесіз күнәға. Никак күнә алмайсыз. Қашан аласыз? Жасасасыз. жасасан заласыз. Ал күнәға бір риуаяттарда бар кәдімгі. Бір адам күнәға ниет етті дейді. Ниет етті күнә. Бесе, "Уала тақрубу зина". Зинаға жоламаңдар деп отыр Алла. Күнәға ниет етті, сосын ойына, ойбай Аллаһ тағала зинаға жолама. Құранда "Уала тақрубу зина, иннаху кана фахишата ва са'a сабила". Ол сондай бір арсыз ол деп айтып отыр. Қой, жоқ. Өзін қайтарды, дұрыс па? Өзін қайтарғаны үшін бір сауап береміз деп отыр ғой. Алла, Алла. Қара, көрдіңіз ба? Сондай бір өммет. Муса қызығып атқанда, Муса сенікі емес ол. Сенің қауымынан емес, ол Мұхаммадтың өмметі деп айтады. Сөзін жалғастыр, былай айтып отыр. "Я Аллахым, тағдырдың тақталарында тағы бір адамдарды көріп тұрмын" деп айтады. Олар дейді, олар. Су жоқ кезде топырақ сияқты нәрселермен тазаранып, дәрет алып кете береді екен дейді. Құлшылықтары қабыл, қайтып дәрет алмайды. Сондай бір үмметті көріп тұрмын. Соны менің үмметімнен етші десе, әй Муса, ол Мұхаммадтың үмметінен емес пе деп айтады дейді. Не ол? Су жоқ кезде бізде не бар? Таяммумды айтып жатыр, көрдіңіз ба? Біздің алдымыздағы қауымның құлшылықтары сумен ғана қабыл болатын болған. Сізде ше? Топырақ бар. 1 миль, 700 миль қашықтықта су болса не істейді? Су жоқ болса не берді бізге? Топырақ берді, дұрыс па? Таяммум аласыз, дәрет аласыз, таяммум топыраққа. Қайтып дәрет алып жүрмейсіз. Құлшылығыңыз дұрыс, дұрыс па? Осындай бір қауымды көріп тұрмын деп айтады. Муса сенің қауымынан емес, ол Мұхаммадтың қауымынан деп айтады. "Я Аллахым", осымен жа бітірем. "Тағдырдың тақталарында бір адамдарды көріп тұрмын" деп айтады. Ол адамдардың, ол қауымның арасынан 70 000 адам есепсіз жанатқа кіреді екен дейді. 70 000 адам. Соны, "Я Алла, менің қауымда нетші? Менің қауымда 70 000 адам есепсіз жанатқа кірсін" десе, "Әй Муса, ол Мұхаммад алейхиссаламның үмметінен емес пе" деп айтады дейді. Алла, Алла. Көрдіңіз ба? Тағы бір хабар бар. Тағы бір хабар. 70 000 адам есепсіз менің үмметімнен жаннатқа кіреді. 1, 2, 3, 4, 5 деп санағанда әр біреуі 70 000-нан кіреді дейді. Алла, Алла. Әр біреуі 70 000-нан, ойлап көріңіз. Кімден? Сіздерден, апа. Мұхаммадтың үмметінен тек қана. Субханаллахи алазим. "Я Алла, тағдырдың тақталарында сондай бір адамдарды көріп тұрмын" деп айтады. Сондай бір адамдарды көріп тұрмын. Ол адамдар ертең қиямет күні дәджалды өлтіреді екен дейді. Дәджал кім екен білесіздер ме? Білсеңіздер, дәджалды өлтіретін бір қауымды, дәржалдың точкасын, дәржалдың нүктесін қойып беретін бір қауымды көріп тұрмын. Соны менің үмметімнен қылшысе, "Әй Муса, ол Мұхаммад алейхиссаламның үмметінен емес пе" дейді. Дәржалды өлтіретін Мұхаммадтың үмметі екен. Дәржалдың точкасын қоятын Мұхаммадтың үмметі екен. Субханалла. Дәржал қашан шығады дейді, хабарда бар. Дәржал қашан шығады десе, қашан араларында дәржал айтылмайды, дәржал сол кезде шығады дейді. Дәджалдың кім екенін араларымызда білмейміз қазір. Көшедегі адамдардан дәджалдың кім екенін сұрамай қояйық, апа. Түсініңіз ба? Дәджал шығады деген сөз ғой уже. Дүние жаратылғаннан бері, ең үлкен фитна дәджалдың фитнасы дейді. Бұдан ешкім құтыла алмайды дейді, құрметті қажылар. Мен 10 жыл медресе оқыдым. Мен Медина көргемін дей бер, мен қажылыққа барғамын дей бер, дәджалдың алдында иманынан күдіктеніп қаласың дейді. Мен Құран жаттадым дей бер дейді. Сахабалар кім құтылады, "Я Алланың елшісі", одан десе, Каһф сүресінің алғашқы 10 аятын, соңғы 10 аятын жатта, дәджалдың әсері сендерге тимей қояды деп айтады. Каһф сүресі. Аллаһ тағала баршамызды қуануымыз керек, қуануымыз керек. Қара, аспаннан кім түседі ертең? Кім? Не істейді? Қамат түсірілмей ма? Дұрыс па? Адамдар қамат түсірмей ма? Қаяққа шығады? Имандыққа шығады. Имандыққа шыққан халінде айтқан сөзін қараңыздар. "Мен Мұхаммадтың үмметінің алдына имандыққа өте алмаймын" дейді екен ғой. Алла, Алла. Көрдіңіз ба? "Мен Мұхаммадтың үмметінің алдына имандыққа өте алмаймын" деп айтады. Неге? Өткені ол Мұхаммад алейхиссаламның үмметі дейді. Қараңыздар, біздің алдымызға Иса алейхиссаламның өзі өте алмайды дейді. Субханаллахи алазим. Аллах тағала баршамызды осы Мұхаммад алейхиссаламның жақсы көрген үмметтарының қатарынан қылуды бізге нәсіп етсін. Аллах тағала баршамызды бұл дүниеде де, ақыретте де бақытты болуымыз нәсіп етті. Қуануымыз керек Мұхаммадтың үмметі болғанымыз үшін. Қуануымыз керек. Көп деген нәрселер бар. Көп деген. Айтай берсе көп. Сондықтан иншалла сіздердің уақыттарыңызды алмайын. Жақсы ма? Аллах тағала баршамызды мынау менің үмметім, мынау менің құлдарым деп Аллах Тағала пайғамбар үстем мынау менің үмметім және Аллах Тағала мынау менің құлдарым деген айтқан сөзге қияметте жетейік иншалла. Уахир дауана алхамдулиллах. Алла разы болсын баршамызға.